Jenny'nin kanday joldar bar? Жалкоолук адам адамда негизи жалкоолук деген нерсени билдирип жатат. Ол жалкоолук деген өзүнүн ишин жакшы көрмөйдөн башталат. Жалкоолуктан кутулуу үчүн адам эң биринчи өзүнүн жакшы көрөтүн иши менен айналышуу керек. Ол жакшы көрөтүн иши менен айналса, ага мотивация болот. Сол сага алдын ала максатында иштеүгө тырышат. Жана экинчи жолу İstediğin isimde yetenge kaldırma. Dostlarında yetenge kaldırma. Bu zafalıklı cihazın en basit yolu. Yani tabi bir yolu kündelikte esep alıp oturu, dostlar kurup oturu. Misal bir bugünkü künge tayyajımdan basit dostlar kurup kere. Ben mınday sistemim, mınday cihaz bara, mınday yerde oturamın diye sektörü. Kardı detaylı dostlarda kurup soğan cihazınge kurusu oturu. Bir de zaten biznesine boğulturan bir oturumlar ayakta sınırlar satmasın mı bırak? Krizis koşarsın sınırlar kaçar mı? Krizis'te kaç yıl olur yol? O krizis'te o adam özünü kündelikte seyahatı kabul edebiliyor. İyi, ruhani canından maralda zaman özünü tüsüp etmeyip özünü naporat көтеріп, сол бойынша жұмыс істеп, жақсы жағынан өзгеру керек. Кризисті нормально қабылдау керек. Өмір ішінде қалай түсінесіңдер қалғандар? Қалай ойлайсыңдар? Біз Талғардың жоғары медициналық колледжінің 101-ші E9 студенттеріміз. Біз оқуға құштар жобасының аясында кітапхана ша апайлармен тығыз байланыста болып, Аманжол Рысмендиевтің кризистен шығудың 7 жолы кітабын талқылайын деп жатырмыз. Кризистен шығудың 7 жолы кітабын оқыдыңдар. Соның кризис дегеніміз не? Кризис дегеніміз ол материалдық емес, моральдық және де рухани кризистер болады. Мысалы, рухани материалдық дегеніміз ол ақша жағы, моральдық дегеніміз адам өз-өзі шаршағандықтан кризиске ұшырап жатады. Өмір дегенде біз менің өзімнің ойымша және де кітапты оқу барысында түсінгенім өмір деген ол өзіңді өзің жоғалту. Яғни өмірде жақсы адам болу, өмірдегі өзіңнің жолыңды табу, сол жол бойынша жүру. Жауапкершілікті маңызды не? Жауапкершілік ол кез келген өмірлік салада алға қойған мақсаттарда алдай қажет. Не үшін адам өз-өзіне есеп алу керек? Мысалға адам деген өз-өзіне есеп алу ол деген мақсат деп ойлаймын. Себебі мысалға жататын кезінде бүгін мен не істедім, не қылдым деп өз-өзіне есеп алса, ол адам сол нәрсеге өзінің жақсы жағына өзгереді. Және де өмірден бір пайдалы нәрсе алуға көмек береді. Өмір енді әрбір адам өзіне жамандық тілемейді ғой, әрбір адам өзінің өмірін керемет өмір елестете аламын. Мен де солай өзімнің өмірімді елестете аламын және соған мақсат қойып соған жетуді армандаймын. Мен өзімді өмірде дамыту үшін бірінші атамның өзін ақтау керек. И жақсы оқуым керек ол үшін атамның өзін ақтау үшін жақсы оқуым керек. Берген ақсүттерін, берген тәрбиелерін ақтауым керек. Және де сол арқылы солардан өз-өзіме мотивация алып, өмірде өзін тоқтатпай, жақсы жағынан өзгертіп, күнде өмірімді даму үстінде болып, және де өзім солайына дамытатын едім. Мысалға өзімді, мен ой-санамды өзгертетін едім, өзімді дамыту үшін ой-санамды өзгертіп, жақсы ойларды, жақсы істерді істеуге тырысамын. Сол менің өзімді дамытатын. Өмірде қалай болғыларымды, болашақта мақсаттарымды қалай тақырып қойғанды қалдырдым, мынандай істесем, мынандай болсам, мынандай болсам деген сол қалай ойлайсың? Мен болашақты
Adam 3 tövlükte eliniz basacak basayı alamam. Adam 3 tövlükte adam 3 tövlükte biznes basacak. Onun içerikleri adam özünün biznesin ne istiyor ki reklerini nahtı, nahtı zosparlap olup görüyor. Nahtı zosparlap özünün karacatı бәрін жетпек деп алып, сол жоспармен жұмыс істесе, үш аптада бизнес бастауға болады. Сауда қандай бақыт ойлады? Өмірімді қалай өзгертуге болады? Өз тұрғанда өмірім өз болмады ғой. Өмірімді қалай өзгертуге болады? Не мен дамып түсіп деп. Сіз жаңа мақсат қойдыңыз. Айтыңыз. Иә. Өмір деген ол саған бір кішкене берілген бір уақыт. Сол уақытта сен өзіңнің істеген нәрселеріңді өзіңнің ойсаныңнан өткізсең, өзіңнің дамуына және де өмірден бір пайдалы нәрсе алуға көмек береді.